Екі ел достығы өскелен ұрпаққа аманат. Ресейдің Алтай аймағынан 40-қа жуық оқушы мен студент арнай туристік сапармен Өскемен қаласына келді. Аталған шара екі аймақ арасындағы осыдан бір жыл бұрын басталған әдеби Алтай туристік бағдарламасы бойынша қолға алынып отыр. Мақсат жас ұрпақты қос мемлекеттің мәдени және экологиялық ерекшеліктерімен таныстыру, жас қонақтар ең алдымен облыстың мақтанышына айналған этносаябақты аралап шықты. Ресейдің Алтай аймағынан келген тарих, экология, табиғатты қорғау тақырыптары бойынша үздік деп танылған жас саяхатшылар алдымен Өскемендегі этнопарк таралады. Олардың назарына саябақтың ең әдемі нысандары ұсынылды. Әсіресе парктің ұлы Жібек жол аймағындағы ежелгі үндістан және Қытайды еске түсіретін ғимараттары жастарды таң қалдырды. Эльнара мен Илья мұндай паркты бұрын соңды көрмепті. Енді олар болашақта бұл жерге ата-анасымен келіп көрген білгендерін достарымен бөліспек. Маған бұл қала өте ұнады. Керемет әдемі жерлерді көрдім. Сарқырамаға бардым. Осы саяхатқа келгеніме қатты қуаныштымын. Біз Барнаулдан бастап саяхаттап келеміз. Шемонайха қаласында болып, концерттік шараларға қатысып, жергілікті ақын жазушылардың шығармашылығымен таныстық. Ал мынадай этнопаркты бірінші рет көріп тұрмыз. Енді елге барған соң көргендерімді студенттік жұмыстарымда қолданатын боламын. Жас қонақтар аумағы 100 гектардан астам жерді алып жатқан этнопаркты 2 сағаттан астам уақыт аралады. Суретке түсіп, барынша көргендерін есте сақтап қалуға тырысты. Соңында этноауылға келіп, ондағы түрлі ұлт пен ұлыс өкілдерінің дәстүрлі баспаналарын көрді. Енді екі ел арасындағы меморандумға сәйкес шығыс қазақстандық оқушылар жақында Алтай аймағына экскурсияға аттанады. Әдеби жол картасы бойынша меморандум қойылған. Біздің екі мемлекетіміз бойынша сол екі меморандумға байланысты біздің балалар осы Шығыс Қазақстан облысынан Алтай аймағына сентябрь айында барғайы отыр. Оқушылардың саяхат кестесі өте тығыз. Бүгін олар Өскемендегі барлық мұражайларды аралап, ертең Семей шаһарына барып, соңынан ұлы Абайдың туған жерімен танысады. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, 24 кезет.